23 сәуір дүниежүзі кітаптар және авторлық құқықты қорғау күніне орай әрі Экспо 2017 көрмесінің аясында ұйымдастырылған кітап мәдениет пен руханияттың алтын көпірі атты кітап фестиваліне қош келдіңіздер. Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы открываем фестиваль «Книга-мост, связующий культуру и духовность», посвященный международной специализированной выставке «Экспо-2017» в столице нашей республики и городе Астане, самом грандиозном событии за всю историю независимого Казахстана, а также Всемирному дню книги и авторского права, который отмечается ежегодно 23 февраля. Книга – носитель информации, основа образования и творчества. Она дает возможность каждой культуре оставить свой след и знакомить с культурой других народов. Это окно в мир культурного многообразия. Это мост, соединяющий разные цивилизации во времени и пространстве. Для открытия фестиваля слово предоставляется директору Карагандинской областной универсальной научной библиотеки имени Николая Васильевича Гоголя Аманжоловой Дине Базарбаевне. Қайырлы күн, құрметті қонақтар, құрметті қауым. Баршамызды бүгінгі күнгі ерекше мерекемен құттықтай отырып, сіздерге осы бүгінгі уақытыңызды бөліп бергендеріңізге шын алғысымызды білдіреміз. Кітап негізгі бізді алдағы өмірімізге жетелейтін ең құнды дүние. Егер кітап болмаса, білім болмайды. Ал білімсіз біздің болашағымыз бұлыңғыр. Сондықтан да біздің мақсатымыз осы фестивальді жылдан жылға өткізу, әрине ол білімді ұрпақтар белгілеу, жастарды кітап оқуға шақыру, кітап оқуға үндеу. Себебі білімді ұрпақпен ғана біздің болашағымыз кемел болатыны анық. Сондықтан да баршаңызды кітап оқуға шақырамыз. Кітапты аялап, дос ретінде тек қана кітап ұстауды сіздерге үндеу етіп тастаймыз. Дорогие друзья, мы очень рады приветствовать вас сегодня на нашем фестивале. Главная цель фестиваля, чтобы наша молодежь была читающей. Мы хотим, чтобы вы дружили именно с книгами, чтобы вы, друзья, себе взяли книгу. И когда мы ежегодно проводим, мы хотим, чтобы число наших читателей увеличивалось. Именно чтобы молодежь стала читающей, потому что вы будете нести нас в будущее. Поэтому желаю вам всем быть образованными, читающими и хорошего настроения на сегодняшнем мероприятии. Рахмет. Адамзат баласының қол жеткізген ұлы игіліктерінің бірі білім қазынасы болса, оны ұрпақтан ұрпаққа жеткізіп, рухани өсиет ретінде қалдыруда кітаптың атқарар рөлі ерекше. Кітап адам баласының сан ғасырлық ақыл ойының жемісі, тарихы мен тағылымының алтын сандығы. Книжный фестиваль является традиционным событием не только для областной библиотеки имени Гоголя, но и для всего города, объединяющим вокруг книги все культурные направления – литературу, кино, музыку, искусство. И раз уж мы заговорили о музыке, я приглашаю Ахметжанова Амангельды. Қалса бұлымды
есіктің алды отқанға ем, басында тұрма шазда ем. Қалқата еске түскен бұл, сағынып сонда сар бидай әңгеп сандамай. Ұлтарылмай қойды қоу, бастан бір күн оу. Сенсіз жалған секілді, өмір шіркін сар бидай сағындым қалға бұлым. Ақтамақтан емін теу, бір ескесім оу. Айналақта бағылыңнан, кетемін беу сар бидай сағындым қалқа бұлың. Есіктің алды талға ең, басында тұрма шазыда ең. Қалқата еске түскен бұл, сағынып сонда сар бидай әңгеп салғамай. Есіктің алды қағарағай, қалқаның мүлдір жанару. Қалқата еске түскен бұл, жүрегім от боп, жүрегім шоқ боп жанданай. Лауреат многих республиканских конкурсов, сотрудник нашей библиотеки Ахметжанов Амангелді. Қазақстан Республикасының мәдениет және ақпарат министрлігі, Қазақстан Республикасының ұлттық академиялық кітапханасы мен кітапханашылар ассоциациясы қоғамда кітап оқуға деген қызығушылықты арттыру мақсатында қолға алған бір ел бір кітап акциясы биыл жылы да жалғасын тауып отыр. Бұл шараның ерекшелігі бір автордың бір кітабы немесе белгілі бір мазмұнды шығармасы таңдалып алынып, ол бір жыл бойы ел ішіндегі миллиондаған оқырманның назарына ұсынылады. Биылғы жылы аталмыш акция бойынша баршамыз ақын Сұлтан Махмұт Торайғыровтың шығармаларын бірлесіп оқитын боламыз. Благодаря стараниям Национальной академической библиотеки Республики Казахстан с 2007 года у нас проводится республиканская акция «Одна страна, одна книга», когда вся страна читает одно и то же литературное произведение в одно и то же время. Акция не только пропагандирует чтение отечественного культурного наследия в целом, но и укрепляет единство народа. В этом году отмечается 10-летний юбилей, и для прочтения выбраны произведения поэта-демократа Султан Махмута Торайгырова. Вклад Акына Торайгырова в казахскую поэзию очень значителен. Его стихи по праву вошли в сокровищницу казахской литературы. Давайте насладимся лирикой поэта, и я предоставляю слово сотруднику нашей библиотеки Ирбулану Макатаю. Ассаламу алейкум. Султан Махмут Торайгыров бір адамға деген өлеңі. Бір үйді жиылы екен қазынамал көрсетті бәрін бізге ақсақал шал. Бұрынғы атамызға сыйға берген біздерде мынадай бар, мынадай бар. Ол рас, аталарың шен қалыпты, арзандық қымбат емес кем қалыпты. Апырай қалай сатқан бұлдарында оқа түйме сылдырмақ кем қалыпты. Дедім де құтты болсын шекпеніңіз, артқыға қандай егін еккеніңіз, әлі күнгі жусақта кетер емес сондағы тұқым шашып сепкеніңіз. Дедім де мен отырдым, тиссем жекіп тастарма деп, шалайтты көріңіздер жасқанба деп. Бұрынғы атамызға сыйға берген кесені қолым алып, қарай бердім ішінде нақақ көзден жас барма деп. Рахмет.
Султан Махмуд Торайгыров горячо подхватывал идеи лидеров партии «Алаш», одним из которых был Алихан Бөкейханов. Один из эпизодов жизни общественного и государственного деятеля, организатора партии «Алаш» Алихана Бөкейханова мы сейчас с вами и увидим. Алдарыңызда Караганда политехникалық колледжінің студенттері Алихан Бөкейханов қойылымымен. Жоқ! Еге ұстанымда айне берді! Бірсе ана партия! Бірсе мұна партия! Бірсе демократ! Бірсе меншевик! Тіпті бізде сімеген ұйымдар! Ақыр аяғы! Большевик! Бұл не деген тұрақсыздық? Әлде принципсіздік пе? Менің әр кездердегі әр түрлі көзқарастарым сіздерге тұрақсыздық, тіпті принципсіздік болып көрінсе көрінер. Ал өзім үшін, ұлы мүдде үшін ол нағыз табанды тұрақтылық пен принциптілік. Мен ұлт мүддесі үшін партияға кірдім. Әгер әкей ұлт мүддесіне кері қар келсе, шықтым. Біліп қойыңыздар, қай партия қазақ үшін жайлы жағдай жасаймын десе, мен соны қатарынан табылдым. Егер де алаш жұрты мақсаттары мен үндессе, мен тіпті сайтанның сапалағымен мәміле келіп қолыстасар едім. 100 жыл құзғын болғанша, аз күн сұңғар болған артық деген ұстанымыңыз ше? Жеке бас мәселесінде одан айнымаймын, бірақ жеке позициям ұлы мүддеге кері қар келсе, оны тәрк етем. Яғни, ұлт үшін 100 жыл тұрмақ мәңгі бақи құзғын болып, беттеріп кетуге бармын. Және әрқайсыңыздан осыны талап етем. Мына жерде соларлықпай ештеңе де болмайды. Сонымен автономия мәселесі күн тәртібінен түспейді. Бұл салада барынша сақ болып, майдан қыл суырған әрекет керек. Менің айтарым, егер біздің қазақ жерді меншікті қылып алса, башқұртша көрші мұжыққа сатып, біраз жылда жалаңаш қалады. Бұл айдан анық. Алдыңғы дәлелдерім көңілдерінен шықса дауыс берелік. Мен сатылуға да жалға берілуге де қарсымын. Кім қарсы емес, қолын көтерсін. Келесі мәселе жақанша. Күн тәртібінде ұлттық әскер жасақтау, оның қаражаты мен құрылу жоспары туралы сөз. Міне, мынаумен танысып шығыңыздар. Ертеңгі 8-де ұсыныс пен пікірлеріңізді білдіресіздер. Сосын, әзірше ұлттық деген сөзге көп емес болмайық. Үй сыртында кісі бар, милиция. Сонау кездері бірінші думанға сайланғанымда қазақтарды әскери жарғы дайындап барғанымды бірің білерсің, бірің білмессіздер. Өкінішімізге орыс қаспады. Енді зор мүмкіндік бар. Айтыңдаршы, орыс мұжығы мен қырғазағы тең бе? Әлбетте тең емес. Шіркін, орыс мұжығындай праваға ие болсамшы дейді қазақ. Ал енді орыс мұжығы қаруласынған қазақпен тең бе? Міне, мәселе қайда? Оған қоса, ертең ел боламыз десек, елдігімізді сақтар әскер, яғни милиция шұғыл керек. Ертең пікірлескеннен кейін дауысқа саламыз. Келесі мәселе. Қоқан автономиясы, Мұстафа Шоқай. Егер қарсы болмасаңыздар, Мұстафаның сөзімен алдымен өзім танысып шықсам. Неге? Қазір дайын болса, неге оқымайды? Неліктен алдымен сіз танысып шығуыңыз керек? Мырзалар, бәлкім кішкене сөз шығармыз. Жалғастырамыз. Келесі мәселе. Мал, егін шаруашылығы, ішкі экономикалық мәселелер, докладчик Бөкейхан. Біз қай бағытта елді дамыту керек деп таласқа түстік. Завод, фабрика, темір жол салу, техниканы керіп, ғылыммен айналысы керек емес демеймін. Бірақ ең алдымен қолдан келер шаруаны дөңгелету керек. Ал қазақтың қолынан не келеді? Әлбетте мал бағу. Бұны дұрыс түсініп, намыс көрмеңіздер. Европадағы кішкене мемлекеттердің бірі Дания. Жері 49,000 шаршы километр. Адамы 2,5 миллион. Жері қазақтың бір оязының жерінен аз. Жалпы елінің білімділігінен кооперативке сүйеніп іс қылғандығының
байлық күйеде жағып отыр оларға. Сондықтан біздің қазаққа қазіргі керегі баласын оқытатын мектептен, жерін гүлдететін судан кейін керегі. Май алатын, ет сататын, терелейтін, елге қызмет қылатын кооператив керек. Сондықтан мойынды орыстан әрі Европаға созу ләзім. Медзере орысасын кім біледі? Ал сол, мына бізге алпауыт көрінген Ресей әскер саны алты есе артық бола тұра, тасталқан болып жеңілді Жапон елінен. Ал сол Жапонның ондай күш қайратқа қалай жетті? Менің ең үлкен арманым дәл сол реформаны қазақ баласында іске асыру. Ол бек мүмкініз. 25 жылда түсімізде көрмеген жетістікке жете аламыз. Ол бек мүмкініз. Дін менен ділді ұмытпай, ұлттық нақышқа келтіріп, іш жүргіздер едік. Тек біз боданбыз, бірақ әзірше. Ей, біз боданбыз, боданбыз. Бірінді қазақ, бірінді дос. Бірінді қазақ, бірінді дос. Көрмесен істің бәрі бос. Сіне қарап, ішінен түнелме. Ішіне қарап, сінен түнелме. Сабыр ет. Қазаққа жұмақ. Жұмаққа бармақ келеді, бірақ нәлер жібермейді. Ершімедім наурыста. Қазаққа жұмақты бір күнде орнатқымыз келеді, бірақ... Келеді қолдан, кейбір мәселе. Әсіресе ұлтқа байланысты істер көпшілік талқысынан шықпау керек. Соны түсінбейді көбі. Мен адесем, ол бұдейді. Былай айтсам, былай тартады. Ақыры, масаның сегенін көріп бедің дедім. Жоқ дейді. Міне, саясат дегенім сол дедім. Сөйтсе, не дейді? Сен ұлт көсемі бола алмайсың. Қатының орыс дейді. Мен не деймін? Ол не дейді? Мен ұлт көсемі қылыңдар деппін бе? Жалпы кім айтып жүр олай? Қызық һәм қорқынышты. Сен де сол қосақтың ішіндесің, Ахметжан. Күлме. Ал сен айтшы маған, сен неге орыстан алдың? Саған еліктеме емес пе? Аудың қарба өзіңсің ғой. Жауабының түрін өзің білесің. Мен өте кеш үйлендім. Мен құрайлы әйелдер әже бола бастағанда мен жалғыз едім. Елдегі қыздардың ең ересегі 16-да. Ал мен 30-дың мол ішіндемін. Арғыннан алсаң арғын тартады. Қалың найман өзіне. Абылайша әр рудан бір-бір қатын алып, барын қарқ қылу керек. Немесе ең тынышы орыстан алып, бәрінің аузына қақпақ қою. Осының екіншісі бұйырды қою. Ақыр аяғы сезім, ұнату деген бар емес пе? Шариғатқа қайшы келмейді. Бұйырса кәлимасын айтар. Ал әйел болсам, онда әңгіме басқа. Ірің аққан таз болса да, қазақтан кетпес едім. Ахмет, мен қорқам. Білмеймін, бірақ бірдеңе болатындай қатты қорқам. Қартайып отырсың ба? Иә. Елге бармағалы көп болды. Кәрі шешем амандасып, екі-үш күн аунап-қунап қайтам ғой деймін. Уважаемые друзья, вы наверняка обратили внимание, справа от нас находятся стеллажи с книгами. Сегодня у нас действует акция «Буккроссинг». Мы приглашаем всех вас принять участие в этой акции. Можете после завершения официальной части подойти, выбрать для себя интересную книгу, а также можете поделиться своей книгой с кем-то другим. Но мы продолжаем. Как известно, 10 июня этого года откроет свои двери международная специализированная выставка «Экспо-2017» – самый масштабный проект независимого Казахстана. Ожидается, что выставку посетят около 2 миллионов человек, а общее число посещений составит порядка 5 миллионов. Международной выставке «Экспо» посвятил коллекцию казахских национальных костюмов Театр моды «Дебют» колледжа моды под руководством Натальи Валерьевны Дегтяревой. Давайте насладимся этим прекрасным зрелищем.
Қазақстан әлемде бейбітшілік пен татулықты қолдайтын бірден-бір мемлекет. Бүгінде ол көршілес мемлекеттермен тығыз достық қарым-қатынасты сақтап, көп елге үлгі болып отыр. Соған орай, биыл Қытайда Қазақстанның туризм жылы, ал Қазақстанда Қытайдың туризм жылы болып белгіленген. Казахстан является незнакомой страной для многих китайцев, так же, как и для нас, Китай. 2017 год в Казахстане объявлен годом китайского туризма, а в Китае он проходит как год туризма Казахстана. Чтобы ближе узнать соседнюю страну, мы пригласили сотрудника Института Конфуция при Карагандинском государственном университете, и я приглашаю к нам на сцену Джан Яньфея. Пожалуйста. Прежде всего, надо поблагодарить Карагандинскую универсальную научную библиотеку имени Гоголя за то, что предоставляли нам эту возможность принять участие в этом мероприятии. Мне очень повезло, что сегодня могу представить Институт Конфуция при КГДУ. Конечно же, мы очень рады приветствовать вас всех в Институте Конфуции за изучение китайского языка. Мы, конечно, еще раз очень приветствуем вас в Институте Конфуции учиться китайский язык и китайское понятие, китайскую культуру, чтобы передавать будущему поколению нашу дружбу. И надеюсь, что наша дружба будет долго-долго и долгое время будет. И, конечно, если вы спросите, что такое китайская культура, я могу так сказать, в Китае, вы знаете, теперь в Китае есть 23 провинции, 5 автономных районов, 2 города, 4 города центрального административного подчинения и 2 специальных административных районов. В Китае почти есть 1 375 000 000 людей, 56 национальностей. Конечно, еще есть русские и казахи тоже есть. В Китае история существует почти 5000 лет, а за эти 5000 лет мудрости каждую этническую группу собрались вместе и образовали богатую и глубокую китайскую культуру. И китайская культура тоже глубоко влияли на Японию, Корею и другие страны, Восточная Азия и другие остальные страны Юго-Восточной Азии. Если вы спросите, что такое китайская культура, это очень нелегко ответить на этот вопрос. Ну, конечно, все знаете, Брюс Ли, Джек Чин, их искусственные, их боевые искусства. Это, на самом деле, культура одной стороны и одной национальности, это выражается во всех аспектах работы и жизни. А такое китайское боевое искусство, вушу, это только один аспект. На самом деле еще есть китайская каллиграфия, китайская вырезка из бумаги, еще праздники весны, китайский Новый год, такие тоже являются одними аспектов, частью китайской культуры. И как
как я услышал в Казани одно предложение. Понятие одного человека, одного слова достаточно. Мы хотели у нас одну культуру одной стороны, одной национальности. Обязательно самое главное, это надо знать язык этой стороны. Язык является, душой культуры. Тем более язык является ядром культурного очарования. Для того, чтобы больше людей узнали более быстро и удобно, узнали китайский язык, поняли Китай, помнили китайскую культуру, мы при сотрудничестве с местными университетами по всему миру создаем институт Конфуции. В том числе и институт Конфуции при Каргадову. Наш институт Конфуции может обеспечить всех хорошие платформы, для изучения китайского языка и понимания китайской культуры. После основания института Конфуция при Каргадову за 5 лет больше людей из Карганды, из различных каргандинских колледжей, университетов, из сообщества школ учатся в институте Конфуция. И через немного времени большинство учащихся могут подать заявку и политическим видео института Конфуции для изучения языка в Китае. И каждым летом мы проводим летний лагерь для отличников. И чтобы они напрямую понимали Китай, понимали китайскую культуру. И сегодня мы тоже приготовили некоторые программы, еще выставок китайских книжных, потом вы можете посмотреть, и если вы интересовались, можете у нас. И институт Конфуция при Каргадову является одним пунктом экзамена китайского языка ЧСК для иностранцев. Это тоже можно дает возможности для тех, кто учится китайский язык, проверить свой уровень китайского языка. И мы сегодня вот приготовили программы китайской культуры. Если дальше вы еще интересовались, можете у нас подробнее у нас и спросить вопрос. Спасибо. Еще раз спасибо Каргандинской областной научной университетной библиотеке имени Гоголя. Большое спасибо. Итак, как мы видим, перспективы для развития дружбы между нашими народами огромные. Институт Конфуция, который действует при Карганинском государственном техническом университете, к нам не с пустыми руками. Они подготовили для нас музыкальный подарок – традиционный танец с веером. Под ваши аплодисменты. Oh,
Дорогие друзья, на этом наше знакомство с одной из древнейших культур человечества не заканчивается. Я приглашаю Исакову Веру Викторовну, которая познакомит нас с китайским боевым искусством Тай Цзи Цзинь. Пожалуйста.
фестивалінің ашылу салтанаты аяқталуға жақын. Біз бүгінгі құрметті қонақтарымызға алғыс хаттарды табыстау үшін кітапхана директоры Аманжолова Дина Базарбайқызын ортаға шақырамыз. Ерекше ашылуға үлкен үлес қосқан баршаңызға алғысымызды білдіре отырып, келесі алғыс хаттарды табыстауды рұқсат етіңіздер. Бақытгүл Зейнел Ғабдиновна, сіздерге үлкен алғыс білдіреміз. Бүгінгі балаларымыздың көрсеткен өнерлері үшін. Және Қарағанды политехникалық колледжі Жанат Зекенқызы. Вера Николаевна, благодарим вас и учащихся Карагандинского колледжа моды. Необычный показ моды. Вера Николаевна. Жан Ян Фэй, Караганды мемлекеттік техникалық университетінің. Құрметті оқырмандар, бүгінгі кітап фестивалі сіздерге руханият пен мәдениет әлемінің қақпасын айқара ашып отыр. Олай болса, баршаңызды кітапхана алаңдарына шақырамыз.